Армысыздар ардақты ағайын, өздеріңізбен апта айналып Қызылдар телеарнасында жүздесіп отырмыз. Бағдарламамыздың діңгек бағдарламасында студиямыздың бүгінгі қонағы ақын Жарқын Жұбархан бауырымызды шақырдық. Хабарымыздың тақырыбы ақын мен айтыс. Өздеріңіз түсінгендей, бүгінгі бағдарламамызда осы өңіріміздегі айтыс өнерінің дамуын қаузайтын боламыз. Жәке, қош келдің. Қош көрдік, аға. Аха. Жалпы мынау соңғы кездері мынау солтүстік өңірде айтыс өнерінің біраз кенжелеп қалғаны жасырын емес, бірақ соңғы кезде жақсы дамып келе жатыр деп те айтуға болады. Қазір осы біздің өңірде осы облыстық деңгейдегі, жаңағы республикалық деңгейдегі ақындар айтысына, мынау кәдімгі жыр додаларына қатысып жүрген неше ақынымыз бар? Енді ауызды құрақ шөппен сүрте беруге болмайтын шығар. Бұл кенжелеп қалған менде біздің жер топырағы құнарлы ғой, топырағын сықсаң май шығатын жер. Әрине. Бұл жерден ақырын-ақырын ақындар шығып отырды. Біздің өңірде туған, мысалы, марқұм Ерғасқар бағамызға айтқан сәл үзіліс болды. Одан кейін Әлібек Серғалиптер шықты, сөйтіп ақырындап-ақырындап араласып отырды. Ал енді дәл қазіргі кезде бізде шығып жүрген ақындарымыз бар. Енді көп те емес, аз да емес, бір 7-8 ақынымыз бар. Үлкен, мысалы, Жүрсін ағамыздың айтысына шығып жүрген Жұмабек Рахимов, Нұрислам Әбділ деген балаларымыз қазір жақсы келе жатыр кәдімгідей. Олардың ізін қуып, артын қуып, жақсы жас талантты балалар келе жатыр. Диясай ағам бар, Дәулет Құрмаш бар, Ақтілек деген бар, Ермек деген бала бар, Сара деген қызымыз бар. Бірінен кейін бірі қаулап, алдыңғы толқынға қарай бой түзіп келе жатыр, Аллаға шүкір. Бұлардың әрқайсысының өзіндік ерекшеліктері бар. Әрқайсысы өздері қалыптасып келе жатыр. Мынау бірден тұлпар-тұлпар бола салмайды ғой. Мысалы, тай жарыстан өту керек, тайдан құнан жарыстан өту керек, дөнен, содан кейін барып жуан аттың үлкен бәйгеге келеді ғой. Бізде қазір бәйгеге кештеу қосылдық біз. Біздің өңір сол үлкен аламанның ортасына, аламан кәдімгідей биікке шығып алған кезде біз ортасынан кеп қосылдық, оны жасыратын жоқ. Біздің ақындарға ауырлау сәл. Өйткені ақынды шыңдайтын, ақынды жетілдіретін ол орта. Біздің өңірде орта өкінішке орай жоқтың қасы деп айтуға болады. Мысалы, оның бір мысалын айтайын, және қанша ақын шығып жүр дедіңіз ғой. Мысалы, республиканың түкпір-түкпіріне айтыстарға барып жүреміз. Сол кезде бір ақын барса, жанында 7 ақын еріп барады соның. 2-3 айтыскер ақын, 2-3 жазба ақын, мысалы, бір бас жақсы ма, екі бас жақсы ма деген дүние ғой. Ал біз өзіміз домбырамыз құшақтап, өзіміз ғана барамыз. Бірақ енді Аллаға шүкір, Алланың берген дарынымен ешкімнен кем қалып жатқанымыз жоқ. Жақсы балаларымыз да бар, алдағы уақытта көрсетпей енді аламанға шығарайық деп үкілеп отырған балаларымыз бар. Биылғы наурызда өткен Жамбыл Жабаевтың 75 жылдығына арналған ақындар айтысында Дәмир деген бір баламызды әкеп қостық. Мамандығы спорт пәнінің мұғалымы, бірақ қандай жақсы айтыс жасап арнайы жүлде алды. Сол секілді тағы да 1-2 баламыз бар. Алдағы уақытта Құдай қаласа үлкен жарысқа облыстық деңгейдегі үкілеп қосамыз ғой деген үміттеміз. Жақсы, жаңа шынымен де сөзінің жаны бар. Мынау Ерікпен, жаңа өзің айтқандай, Ерік марқұм мен Әлібектің арасында да қаншама жыл өтіп кетті ғой. Бұл деген бір үлкен үзіліс өнерде. Жаңағы орта жоқ дейсің, мысалға өздерінің бастамаларымен, мысалға былтыр қолынға алынған Қызылдар аламаны айтыс қандай әдемі деңгейде өтті. Осыдан мысалға түйіп, осының кәдімгі біздің жастарға, осы ақындарға қандай пайдасы тиді? Ол Қызылдар аламаны облыстық ақындар айтысы телевизиялық жоба үлкен жоба болды ғой. Ол өзі бір сабақ дейін сәтімен дейді ғой, сәтін салған жоба болды. Елде бір үйден шыға алмай сол кезде қайнап тұрған кез болды ғой. Бір өзі бір адамның, екі адамның басын қосқанды қойып өзің бір жерге барғаннан қысылатын кездер болып тұрды. Сол кезде біз осы өңірде тұрып жатқан тұрғындарымыздың рухани азықтансын деп, экраннан көрсін деп, шабыт алсын деп жасаған жобамыз болды. Ол жоба бізге не берді дейсіз ғой. Бізге мысалы үлкен республикалық ақындар айтысына өзіміздің балаларымызды қосуға мүмкіндік берді. Мысалы, бас жүлде алған 3 бірдей ақынымызды біз республикалық Жүрсін Ерман ағамыздың айтысына қостық. Сол айтыста бас жүлде алған Абзал Жұмабек деген баламызды Алматыдағы республикалық ақындар айтысына апардық. Нұрислам Әбділді Атырауға апардық. Жұмабек Рахимовты өзіміздегі айтыстарға қостық мысалы. Солай-солай олардың танылуына бір жағы, екінші жағы оларға кәдімгідей бір мектеп болды. Олардың қалыптасуына, сөз саптауына, дайындалуына. Мысалы, телевизиялық жоба ол сахнадағы айтыс пен телевизиялық жобадағы айтыс екеуі екі басқа.
мысалы залда көрермен шулап отырса сен де шабыттанып арқаң қозып мысалы иә айтқаның үстіне айта түскің келеді. Ал міне жерде халыққа бәрін әкеліп әдемілеп жеткізу үшін ол ақынның шеберлігі керек. Мынау қарсыласыңды алып отырып экранның ар жағында отқан халықтың делебесін қоздыру деген ол үлкен дүние. Біздің балалар бір сатыға көтерілді телевизиялық айтыста. Кәдімгідей дайындалды. Кәдімгідей сол кезде балай қалаға қарағанда мастер-класс болды деуге болады. Сол біздің айтысқа келген мысалы Аманжол Әлтаев ағаларымыз кеп, әділ қазылар алқасының мүшесінде болды ғой. Аманжол ағам бар, Дәулеткерей Кабыл бар, Ринат Сайтов бар, Айбек Қалиевтар. Олар жай келіп, жай кеткен жоқ. Телевизияда айтыс өтіп біткеннен кейін біздің ақындарға кәдімгідей мастер-класс өткізді. Кім қандай қателік жіберді? Алдағы уақытта кім нені айту керек? Немен жұмыс жасау керек деген дүние қылды. Ол жақсы болды. Оның пайдасы бізде мысалы соның бір жемісі қайтып республикалық ақындар айтысын жасадық қой 90-да. Сол кезде шыққанда Жұмабек қандай жақсы айтыс жасады. Мысалы өздеріңіздің көз алдарыңызда өскен бала ғой. Мысалы Асанәлі Әшімов ағаларымыз, үлкен ақындар отырғанда солардың алдына шығып, өзінің қарсыласымен үзеңгі қағыстырып, тепе-тең көмбіге келу деген сол Қызылжар аламанның жемісі. Сонда қатысқан Нұрислам Әбділғандай әдемі айтыс жасады. Өзінің қарсыласымен тап берсе шап беріп, алдына келсе тістеп, артына келсе теуіп деген секілді айтыс жасады. Сол Қызылжар аламанның жемісі. Ал одан кейін біздің жас балаларымызға жаңа мектеп болды деп айтып қалдым ғой. Оларға кәдімгідей ой салды. Өйткені олар үнемі көрерменнің алдында айтысып үйреніп қалған ғой. Шапалақпен олар мынаған келген кезде мысалы қысылып қалған, ашыланмай қалған балалар болды. Кәдімгідей ешкім жоқ, мына жерде екі ақын, жүргізуші, үш жүре, барлығы жеті адам. Ойлаңыз, қиындау болып ашыланмай қалған балалар бар. Енді мындай жоба қайтадан бір жасайтын болсақ, мен ойлаймын, анау бұрынғы бірінші жобадан былай берері өте жоғары болады ақындар үшін деп айтып отырмын. Әсері басқаша болар, бірақ ақындар үшін берері мол болады деп ойлаймын. Жақсы, мысалға Мұхтар Әуезовтің айтқан сөз бар ғой, бұл енді айтысқа мысалға дайындықсыз шығу, бұл яғни бұл да бір театрдың түрі, бұл енді айтысқа дайындықсыз шығу, теңізге қайықпен шығу дейсіздер, соңғы мынау біздің Солтүстік Қазақстан университетінде өткен жас ақындардың айтысы. Мысалға сол жердегі біздің жерлестеріміздің мысалға екі жігітінің де өнеріне көңіліңіз толды ма өзіңіздің? Мен өзім сол жаңа айтқандай бір деңгей деген сияқты өсу дегенді сол жолы байқай алмадым. Тұлпардың бабы бірде былай болады, бірде былай болады. Өзіңіз газетке жаздыңыз ғой балалардың сол кезде қалай шапқан. Мен өзімнің шәкірттеріміз, біздің шәкірттеріміз ғой мектепте біршама мұғалім сабақ береміз. Біздің балаларымызға көңіліміз толған емес. Әр айтысында бір кемшілік болады. Әке балаға сыншы дейді ғой. Өзіміздің алдымызда бағып отырған малымыз секілді қараймыз ғой балаларымызға. Болсын дейміз, өссін дейміз, жетілсін дейміз, шыңдалсын дейміз. Әйтпесе оған басқа дүние қарамайсың ғой. Ол студенттер айтысында ойлаңыз, анау Атыраудан, Ақтаудан, Маңғыстаудан біздің Қазақстанымыздың 14 облысынан ақындар келді. Кілең жастар жалындап тұрған, сен тұр, мен атайын деген ақындар келді. Солардың ішінде біздің балалар тосаңсып, сәл өзінің деңгейінде шабалған жоқ. Ұяңдап қалды, дұрыс жауап бере алмады. Біз оларға тапсырма бергенде мысалы, өзіңнің басқа облысқа барып айтысқаннан, өзіңнің облысыңның алдында, өзіңнің жерлестеріңнің, ағайыныңның алдында отырып айтысудың жауапкершілігі 2-3 есе жоғары. Басқа өңірде айтысасың, онда да дайындаласың, кәдімгідей өзің іштей багажыңды толтырып барасың. Ал жерлестердің алдында отырып айтысу дегеніңіз, ол дегеніңіз үлкен дүние. Өзіңнің еліңнің намысын қорғауың керек, бірінші. Екінші, өзіңнің намысыңды қорғауың керек. Өзіңнің осы Мағжан ғабиттер туған мынау құтбесіктен түлеп ұшып келе жатқан тас түлек екендігіңді, кеше еріктердің, Игібай Әлбаевтардың ізінің бар екендіктерін көрсететін мүмкіндік еді ол айтыс. Бірақ бізден Дияс Аяға мен Дәулет Құрмаш деген екі баламызды қатыстырдық. Оларда үлкен мүмкіндік бар еді. Неге дейсіз ғой, екеуі сол оқу орнында біреуі үшінші курс оқиды, біреуі бірінші курс оқиды. Анау залда отырған адамдардың бәрі солардың жанкүйері еді. Көрдіңіз ба? Қолпаштап ат ойлап шапса, екеуі кәдімгідей жалындайтын еді мысалы. Ол айтысты үлкен
Біз мысалы тікелей эфирден жасадық, көрсетіліп отырды. Біздің айтыскер орықтан. Ол жерден қаншама адамдар сол айтысты көріп отырды. Бірақ біздің балалар ашыл алған жоқ. Біз енді ол да бір сабақ болған шығар. Айтыс біткеннен кейін өзіміз әр айтыс өткеннен талқылаймыз, өзіміз мектепке жиналып алып. Сол кезде жіберген кемшіліктерін айттық. Міне осындай, осындай, осындай болды, осындай болды, қайталама деп айттық. Енді алдағы уақытта болып ататын болса, негізі кемшіліктен нәтиже шығарған адамды мен жақсы көрем. Ал сол кемшілікті қайталап отырып алған адамнан ол әрмен қарта жеміс бере қоймайды деп ойлаймын. Сондықтан ол жерде біздің балаларымыз ұзын сөздің қысқасын айтқанда көңіліміз толған жоқ. Оны біздің ғана емес, сол жерде отырған ұстаздары болсын, достары болсын. Енді біз ол балаларды мысалы Дәулет болсын, Диас болсын, республикалық қаншама айтыстардан жүлде әкеп жүрді, өздеріңіз білесіздер. Газетте, телевизияда үшіншілеп айтып жаттық қой мысалы. Көкшетаудан барып ат мініп келген, біз мінбеген атты солар мініп келген кездері болды мысалы, иә. Жүлделі бірінші орын, екінші орын бас жүлдені алып келіп жүрген кездер болды. Ол енді әр биікте тұра бермейді ғой, өзі аумал төкпелі ғой айтыс дегеніңіз. Бірақ ақын өз деңгейінде айтыс жасау керек еді, олар өз деңгейінде жасай алмады. Бірақ бір сабақ болды оларға да. Иә, енді әрине біздегі ол сынаған кезде олардың меселін қайтару емес қой, әрине. Оларды қамшылап керісінше ары қарай одан да жүйрік, одан да жақсы көңіл көрсетсін дейміз ғой. Болсын дейсің. Жалпы мынау жаңағы Ерік Асқаров атындағы осы айтыс ақындар мектебінің қазір құрылғанына біраз жыл болды. Жақсы оның да жемісін енді бұлар жақсы көрсетіп жатсыздар. Қазіргі күні сол бірнеше бағытта жұмыс істеп отыр ғой. Соларға осы клуб ненің мектептің жағдайы туралы, қазіргі табыстары туралы айта кетсең. Енді біздің мектептің ашылғанына 3 жылдан астам уақыт болды. Марқұм Ерік Асқаров ағамыздың 60 жылдық мерейтойын еске алу несінде аштық қой ақындар мектебін. Содан бері тәуге жақсы жұмыстар жүйелі жүрді. Осы мынау індетке дейін біздің жұмысымыз жақсы жүрді. Енді өзіміз жылдың соңында есеп беріп, не жасадық, не қылдық деген немізді қорытындымызды шығарып отырамыз ғой. Біз сол кезде республика бойынша бір бас жүлдеден бір 5-6, енді әр түрлі жүлделеріміз көп болды. Бірақ енді мынау қиын бүкіл елде тоқырау болып тұр ғой, былай қарағанда біздің мектепте де тоқырау болып тұр. Неге деген кезде қазір біз ауылдан, ауданнан балалар жинап алушы едік. Ақын балаларды алып келіп осында дарын мектебіне оқуға түсіріп, 9 бітіргендерін біздің колледжларға грантқа түсіріп, келісім шарттарымыз бар еді. Біздің университетке 1-2 баламызды түсіріп, жоғарғы оқу орнына солай база қалыптастырып отырушы едік. Қазір 2 буын үзіліп қалды деуге болады. Өйткені әкеле алғанымыз жоқ. Бірақ біз оған қарап мектептің жұмысын тоқтатып қойып отқанымыз жоқ. Бізде 5 бағыт, айтыскерлік бағыт бойынша жаңа 7-8 баламыз бар. Жаз бақындық бағыт бойынша 10-15 баламыз бар. Бәрі мектеп қабырғасында, студенттер бар ішінде. Шешендік өнер бойынша жаңағы балаларымыз сонымен бірге театр бағыт, театр енді ақын деген сахнаға шыққаннан кейін жалпиып, талтайып отырып алып мысалы, әр түрлі болып отады. Ол сахна дегеніміз айна ғой. Бауырап отыру керек қой. Айнаға кеп отырғаннан кейін көрерменді бауырлап отыру керек, және өзіңіз айтқандай. Сондықтан онымен де жұмыс жасайтын ағаларымыз бар. Домбырамен кәдімгідей қалай отыру керек, сахнаға шыққанда қалай шығу керек, өзі шыққан сәттен бастап ақын халықты баурап алу керек қой. Мысалы Қуаныш Мақсұтов ағамыз қарағандылық шыға келгенде өзіңіз білесіз ғой, есіңізде, кезінде айтыстарды халық ойнайтын, ойнап анау Абаш Кәкенов шығыс Қазақстанда шығасап домбырасын аспанға атып жіберіп айланып ұстап алған кезде оның бәрі былай қарағанда халықты тартып алу үшін жасап жүреді. Мысалы Айтақын Бұлғау ағамызда мысалы орындықты селкілдеп халықты тартады да, мысалы сондай әр ақынның өзінің нелері болады. Сонымен де жұмыс жасайтын балалар бар. Барлығы бізде 50-ден астам бала тәлім алып жатыр 5 бағыт бойынша. Аллаға шүкір. Осы міне осы бір өткен жыл мен осы жылға алып қарайтын болсақ, міне Көкшетау қаласында жуырда ғана өткен республикалық ақындар айтысы өтті. Оқушылардың арасында, студенттердің арасында 5 облыс қатысқан. Содан біздің Диас аяғанымыз бас жүлде алып келді. Ақтілек деген баламыз 2-ші орын алып келді. Дәмир деген баламыз арнай жүлдесін алып келді. Сонымен бірге Алматыда өткен студенттердің айтысы өтті. Менің пірім Сүйінбай халықаралық ақындар айтысы Қырғызстан, Қытай, Моңғолия, Қазақстан 4 мемлекеттің арасында өткен. Бұл айтыста біздің Дәулет Құрмашымыз біздің облыстың намысын қорғады. Бұл арнай жүлдемен келді. Одан онлайн форматта өткен Жамбылдың атындағы оқушылардың арасындағы айтыста Ермек Жүмен қатысып, ол да арнайы жүлде алды. И сонымен бірге Ақберен оқулары дейтін болып тұрады.
ол пән нелер бойынша мәнерлеп оқу, осылар бойынша да біраз жетістіктеріміз бар. Аллаға шүкір, қарап жатқанымыз жоқ, жұмыс жасап жатырмыз. Бірақ енді қазір бұрынғыдай әгі топтастырып балаларды жинап алып, сабақ беріп, 1-2 сағат бір кабинетте ұстап отырудан қорқас. Өйткені қазір өзі сондай үрей болып кетті. Бәрінің үйлері ауылда, осында үкілеп жіберді. Ертең бір қандай бір жағдай болып қалатын болса, қиын дүниелер болып қалады. Одан бір шама балаларымыз ауылда жатыр, мысалы, жоғары курс студенттері. Бұлар енді онлайн жұмыс жасап жатыр. Аллаға шүкір, жұмысымыз жайлап жүріп жатыр. Енді жер аяғы кеңір, бұрынғы емен жарқын сәтімізге келерміз. Сол кезде енді бүкіл ауылдарды аралап, тағы да бала жинап аламыз ғой деген ниеттеміз. Жақсы, өзіңде енді соңғы кезде ана мемлекеттік қызметте, одан ұйымдастырушылық жұмыстарда, бірақ айтыстан қол үзген жоқсың. Соңғы кезде өзіңнің жетістіктерің қандай? Қанша аламанға қатыстың? Соңғы біраздан өзімізде көп болды осы жердегілердің деген сияқты. Енді Аллаға шүкір, енді біз ұйымдастырушы болып жүріп, өз айтысқа қатысу деген өте үлкен дүние. Енді дайындық керек қой. Дайындаласыз бір жағы, ал анау тойдың болатысынан болғаны қызық қой енді. Оған дайындаласыз, бүкіл жатын орны, бүкіл дайындайсыз, келгеннен кейін күтіп аласыз. Әр ақындар деген өзі ерке халық қой өзі. Әр ақын біздің елге келген еркелеп жүрді. Оның бәрін көңілін тауып, жайғастырып тастап бар, дайындалып өзіңіз сахнаға шыққан кезде кәдімгідей сахнаға дейін шаршап тұрасыз. Содан сахнаға шыға келген кезде алдыңнан көрермендер шапалақ соғып айғайлағанда бүкіл шаршауың бойыңнан кетіп, өзің неңе бабыңа кеп түсесің де айтысып шығасың, сондай болып жүрді. Енді биылдық Аллаға шүкір, осы желтоқсанда өзімізді өткен республикалық ақындар айтысына қатыстым. Одан Алматыда асыл домбыраға қатысып келдім. Неге Жамбыл облысы Тараз қаласында айтыста болып келдім, Түркістанда болып келдім. Аллаға шүкір, енді өзіміздің өз шығармашылығым жеке жаймен жүріп жатыр. Мен негізі өзімнің шығармашылығыма аса мән берген адам емеспін. Менің өзімнің басты бір мақсатым, біз айтысты бір шыңға көтеріп атқамыз жоқ, біз айтысқа себепкер болып жатырмыз. Біз мысалы 2007 жылдары осында студент болып келген кезде дәстен ағаларымыз жүрішеді. Бізді мысалы облыстық таңат ағалар болды, облыстық ақындар айтыс өтеді. Біз мысалы содан қалыптасып қалдық. Ол ақырын жүріп отырдық көш. Біз сол кезде сол айтыстың ішінде жүрдік. Өзіміздің ортамызбен, өзімізбен қайнап қалдық біз бір жағы. Біздің ішімізде мысалы өзіңіз жақсы білесіз, Әлібек Серғалиев қана республикалық ақындар айтысына шықты. Сол кездегі биігіміз, сол кездегі біздің мысалы бір ақынға дайындалсаң, сол Әлібекке дайындаласың, өйткені ол көпті көрген, барып аламанға қатысып келген. Қалғанымыз уже бір-бірімізбен он неше реттен айтысып тастадық әлгі. Төбелесе берсең үйреніп аласың ғой бір-біріңе. Етіңді өліп кеткен. Сондай болды. Содан мынау 2015 жылдан бастап, 2017-тен бастап республикалық айтыс жасай бастадық қой. Ол деген бізге енді бір ерекше бір әсер де мол болды. Өзіміздің қандай бағытта айтысқа дайындалуымыз керек деген сабақ болды деп айтуға болады. Мен көбінде өзім ұйымдастырушылық жағымен жүрем. Мысалы, сыртқа шыққанда да бір мен сол айтысқа қатысайыншы деп сұранып, жүрсін ағаларға азбандап, мен ана айтысқа қатысты, мына айтысқа қатысты деп қатыстыр деп өмір айтқан емеспін. Өзі қабырласады, сол айтысқа келесің ба, қалай болады. Содан көңілі күйім болса, бір елдің намысын қорғап қайтатындай деңгейім болып тұрса сол кезде, бабым келісіп тұрса, бағым келісіп тұрса деп ойлап аламын да, барайын деймін, барып келем. Ал былай дайындалып, мысалы, айтысты кәдімгідей қаражат табу ретінде, құрал ретінде қолданып жүрген ақындар да бар. Күні-түні дайындалады айтыспен. Ешқандай жерде жұмыс жасамайды. Кітабын оқиды, кітапханадан шықпайды, айтыстан айтысқа дайындалады, қоржынын кеңейтеді. Бізде ондай уақыт жоқ. Мысалы, жұмысымыз бар. Күнделікті өзіміздің тіршілігіміз бар. Оның сыртында балаларымыз бар. Анау мынаумен жүреміз. Шақырық болған кезде, торбаға кезінде ауылдан кетер кезде апаларымыз бір-екі құртымызды ақтырып беріп жібере салушы еді ғой. Сол секілді немен кете қоямыз. Бірақ енді еліміздің, осы қасиетті қызылжарымыздың, атырабымыздың, топырағымыздың намысын шыққанымыз жоқ деп ойлаймын. Әйтеу алдына жарып, атойлап шықпасақ та, соңында қалып шаң жұтып қалмасақ та, әйтеу ортасында біздің елде де ақын бар екен деген немен келе жатырмыз, әйтеу Аллаға шүкір. Атойлап шықпадық дегеніңіз енді қарапайымдылықты, бірақ енді бұл жер
негізі айтыс болғаннан кейін халыққа енді көрерменге рухани қазына байлық сыйлайтыны рас, бірақ ақындарға да бап керек, жаңа айтқанда күй керек, оған да жаңағы шыққаннан кейін оған да орыс айтқанда стимул керек қой, яғни жүлде қызықтырады, қолдау керек ол үшін. Бұл деген енді жаңа күтіп алуың бар, жаңағыдай үлкен кәдімгі қаржы керек. Осы жағынан біздің облыста қолдау қалай? Біздің облыста енді жеке басты айтасыз ба, жоқ айтысты айтасыз ба? Жалпы айтысты айтамын, айтыстың қолдауы. Айтысты біздің облыс жақсы қолдап жатыр. Біз 2007-те бастаған кезде, ақырындап бастағанымыз, жеке кәсіпкерлердің демеуімен бастадық шыны керек. 2007-де, 2008-де, 2009-да жеке кәсіпкерлердің көмегімен, солардың басын қосумен айтысты бастадық. Бірақ біздің әкімшілікте қарап қалып жатқан жоқ. Ол кезде мысалы айтыстың жүлдесі бар. Оның сыртында келіп кететін адамдардың ат шафаны бар. Енді сондай дүниелердің бәрін әкімет өзінің мәдениет басқармасы мойнына алып көтеріп беріп отырды. Енді бір қуанып, бір шүйіншілеп айтатын дүние, біздің айтыс осы желтоқсаннан бастап облыстың бюджетіне енді өткен жылдан бастап кәдімгідей белгіленген қаражатпен дәстүрлі түрде желтоқсан айында Қызылжар өңірінде республикалық ақындар айтысы жыл сайын өтіп отырады. Бұрынғыдай біз ешкімге барып алақан жайып, қазір ұят. Мысалы, кәсіпкерлердің де бала шағалары бар. Өздерінің маңдай еті, табан терімен тапқан ақшасын жырып қашанғы беріп бере береді. Руханият дейміз, бірақ оның да жөні бар. Сондықтан осыны айтып, Иманғали Марат ағамыз бен облыс әкімінің орынбасары Марат Иманбайұлының тікелей қолдауымен өткен жылы пандемияның басылар алдында республикалық ақындар айтысын жасаймыз деп жатып болмай қалды, өздеріңіз білесіздер ғой, наурыздағы. Сонда сол кісімен үлкен жиын өтіп, облыс әкімінің бірінші орынбасарымен сол кісінің тікелей тапсырмасымен осыдан кейін осы айтыс бюджетке енсін, мәдениет басқармасы арқылы жыл сайын өтіп тұрсын деп соған кіріп жақсы болып қалды. Енді бұл айтыстың осы біздің облыстағы дамуына, біздің облыста аяғын алшаңдап басуына себепкер болған, енді сол әкімшілікте отырған ағаларымызға алғыс айтсақ, оның сыртында кәсіпкер ағаларымыз бар. Осы кісілерге де біз үлкен алғысымызды айтуымыз керек. Өйткені мәселе қолдау дегенде мол беру, аз беру дейміз. Біреу мол береді, біреу аз береді, ар жағындағы пиғылында деп ойлаймын. Сондықтан сол айтыстың төңірегіне кеп айтысқа қолдау білдіріп, жанашырлық танытып, осы ақындардың күленіп сахнаға шығуына да ағаларымыздың себептіктері мол. Сондықтан мен айтатын болсам, қазір кәсіпкер ағаларымыздың есімін айтатын болсам, уақытым жетпей қалады. Тағы да болмайды деген сияқты. Енді жаңа қолдау дегенде, біздің ақындар мектебіне өткен жылы мәдениет басқармасы 9 бірдей домбыра алып берді. Сонымен бірге біздің ақындар мектебінде 4 бірдей шәкіртімізге шапан тіктіріп берді. Өткен жолы наурыздағы айтыста көрдіңіздер қандай әдемі, біраз ақша тұр. Бұрын ондай болмаған ғой шыны керек. Менің өзіме де бір иығыма шапан тіктіріп жатыр енді алдағы уақытта. Енді сондай жұмыстарымыз жүріп жатыр, аллаға шүкір. Бұның да бәрі кәдімгі қолбайлау, кәдімгідей бір азынаула қолбайлау шешеді ғой. Шешеді аға. Сонымен бірге біздің бір ең бір жақсы жеріміз, мысалы басқа облыстарға айтысқа баратын кезде әкімшілік біздің қаржылай бізге қолдау көрсетіп отырады. Бару жол ақылары, жол күреміз бар, жатын орнымыз бар, тамақ асуымыз бар, бәрін осы мәдениет басқармасы шешіп беріп, біз айтып өздері алып бармаса да үкілеп қалтамызға қаражатын салып береді. Соған да шүкір дейміз. Сондықтан аллаға шүкір, бізде айтыс қазір ең алдап 2017 жылы мен айтыс жасаған кезде балаларға хабарласам ғой, өзімнің ақын достарыма, сонда солар айтады да, жарқын сендер де көрермен бола ма деп. Петропавловскте тұңғыш рет жасап жатыр, 15 жылдан кейін жасап жатыр. Мен айтамын, әй, бізде қазақ қырылып қалды деп ойлайсыңдар ма? Сен сөзіңде тұр дедім сол ақынға. Сен келген кезде көресің дедім, көрермен бола ма, болмай ма? Содан айтыс не қылған кезде өзіңіз білесіз ғой, бізде кассаға билет сала қойғанда бір аптаның ішінде айтыстың билетін сатып үлгереміз. Содан кейін әлгі ақын келді, бізде көрермен сыймай жатыр, 700 адамды залға, өздеріңіз білесіздер, ортасына орындық қойып отырғызып жатырмыз ана жерде. Ана ақынды жетектеп алдым да, соны айтқан шықтым да, қара дедім де, қазақ бар ма екен дедім де. Ата ұнаған жерде түк қалады, түйе ұнаған жерде жүк қалады. Бұл кеше ғабит сәбиттер туған топырақта сен ойладың ба, еңсесі қазақтың басылып ез боп кетті, айтыстан руханияттан алыстап кетті деп ойладың ба? Көр дедім, көрді де құшақтай алды, кешірім сұраймын деді де. Ал сондай содан қазір
біздің облыс республика бойынша рейтинг бар ғой. Содан осы Алматы, Атырау, Орал сол қалалармен тепе-тең алдыңғы үштіктеміз. Айтысты, жастар айтысы болсын, үлкендер айтысы болсын, тұрақты түрде өткізіп, айтысқа қолдау білдіріп келе жатқан өңірлердің біз Аллаға шүкір алдындамыз. Жақсы, жарқын бүгінгі бағдарламамызға келіп, ой бөлісіп, жоспарларымды айтқаныңа алғысымызды білдіреміз. Өкінішке орай уақытымыз шектеулі, әлі де біраз айтыс туралы, руханият туралы әңгімелесу болатын еді, бірақ эфирдің уақыты көтермейді. Құрметті көрермендер, сіздермен келесі жүздескенше қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.